Бүгінгі бағдарламада не қозғалар екен деп күтіп отырсыздар ма? Талқылайтын тақырып та айтылар кеңес те өте көп. Тек зер салсаңыз болғаны. Білгенге маржанның бүгінгі қоржынында тазы болсаң тақиядан көрме. Қисыны кеткен қазақ ойуы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бәленің бәрін баяғыда зерттеп қойған батыстың өзі шаш зерттеуге жеке ғылым ретінде тек 20 ғасырда қарай бастаған. Бастапқыда жай мектеп түрінде ашылса, бүгінде институттар деңгейіне жеткен. Лондон трихология институты, халықаралық трихологтар ассоциациясы, Еуропалық шаш зерттеу қоғамы шаш мәселесімен дендеп айналысуда. Ресейдің өзі мамандарын тек 2000 жылы ғана дайындап шығарды. Бізге жат кәсіптің сыбысы тек 90 жылдардың соңында ғана жетті. Шамасы қазақ тарақ таздың не теңі деп уақыт өткізіп алып, таз бен тазшалар көбейген сәтте шаш мәселесіне ден қоя бастады. Бірақ соның өзінде бізде жеке мамандық жоқ. Тек дерматокосметологияның бір тармағы ретінде ғана қарастырылады. Бұл ретте топ 2-ге жарылады. Бір жақ кілемнің бетін шашы жауып, соны қасірет санайтындар, екіншісі оны жай имидж деп түсініп, бар шашын алып жүретіндер. Екінші топқа айтарымыз жоқ, біз тек бірінші топтың мұңын жырлаймыз. Студиямызда қазір қонағымыз бар, Баянбаева Раушан ханым. Біз қазір сізден барлығын сұрап алғымыз келіп тұр. Міне, осы жерде сіз айтып көрсетіңізші, жаңағы мысалы шаш түсуге қатысты уыстап түсетіндер бар. Соған қатысты қалай аталады ол? Аллопеция, очаговая аллопеция, диффузная аллопеция деп аталады. Шашты ұстаған кезде, немесе тараған кезде, оннан артық тал шашты қолыңызда көрсеңіз, онда сіз дәрігерге қаралуыңызға болады. Бізде мындай түсінік бар ғой, күніне 100 шаш өсіп, 100 шаш түседі дейді. Бастың шаш бөлігінде ошақтанып түскен шашты көрсеңіз, немесе қасқалап түскен шаштың көрсеңіз, онда сіз дерматологқа кәдімгідей былай шаштың түскені білініп, тері жылтырап көрініп тұрса. Тері жылтырап көрініп тұрса. Сіз енді мынау аллопецияға қатысты айтып жатырсыз ғой. Бізде студиямызда Ғазизолла отыр, 35 жастағы жігіт. Осы жігіттің де қазір енді басты мәселесі осы. Аллопецияға тікелей қатысты деп біз жорамалдадық. Сіз көріңізші, нешінші болуы мүмкін, нешінші кезеңде? Ол өз алдына бөлінеді ғой. Бұл дерт, бұл аллопецияның түрі оқшалап түсу аллопециясы, андрогендік аллопеция деп аталады. Эндокринді ішкі бездердің жұмысына байланысты ауытқу болған аурудың салдарынан. Сонда бұл жігітке қазір қай дәрігерге барып тексерілу керек? Дерматолог, эндокринолог дәрігеріне барып қаралуына болады. Эндокринолог демек қалқанша безі, де? Эндокринолог ол ішкі бездер. Бүкіл ішкі бездерді тексеретін маман. Бізде қазір небір орталықтар бар. Ойбай, шаштарыңды өсіріп береміз, керемет қылып береміз деп. Енді сіз барып көріп педіңіз, сондай естіп педіңіз? Шынында ондай жарнаманың көбісін ескеміз. Бармадыңыз? Бармадым, өйткені... Көп ақша сұрайды? Көп ақшадан бұрын... Нәтижесіне сенбейсіз бе? Нәтижесіне онша сенім кірмеймін. Өйткені жарнаманың аты жарнама, өзіңіз білесіз ғой. Сондықтан, білім көптеген себептер бар ғой. Сіз дәрігер ретінде айтыңызшы, мысалы, шаш өсіру мүмкін бе бұл жігітке қайтып, мысалы, сондай қою ғып? Бұл адамның өзінің тілеуіне байланысты. Қаралу керек, емделу керек. Еңбектену керек, Ғазизолла сізге. Енді бізде мына жерге қатысты болса, мысалы, бізде неше түрлі дәрі-дәрмектер, мысалы, осындай біз пайдаланамыз күнделікті. Негізінен осы ер адамдарда ма, әлде әйел адамдарда осы көп байқалама, осындай айтыңызшы? Жаңағы біз көрген аллопеция, ол ер адамдарға тән нәрсе, қасқалана түсу, ол семьяда кездеседі бірнеше адамда. Генетикалық жағынан ол тарапынан қарау керек. Ал әйелдерде кездесетін шаштың сиректенуі, шаштың түсуі, ол жиі кездеседі. Неге? Әйелдердің анемия болуы мүмкін. Бала босанғаннан кейін. Босанғаннан кейін жүкті әйелдерде және де микроэлементтер жетіспеуінен
медь, цинк деген. Жалпы ол ағза әлсірегеннен болып тұр ғой, Иә, дәл солай. Түбірі. Енді негізі біз шаштың түсуіне, мысалы, себепкер болатын өзіміздің жаңағы стресс бар, күнделікті жұмыспен Диета, жүгіреміз. строгий, төзімді диеталар әкелу мүмкін. Ауыр Оны біз қолдан жасап аламыз, диетаға қатысты, иә? Оны негізі қолдан жасап алатын дүниеміз көп. Біздің кезекті қонағымыз бар. Ол кісі бізде Гүлжан Ергешева, мықты маман. Осы салада бірнеше жылдан бері жүр, шашпен айналысады, шашты түрлендіреді, шашты әдемі қылады. Енді осы жерде сізге сұрақ. Біз жаңа дәрігермен айтып жатырмыз. Тамақтану ол өз алдына. Біз өзімізді өзіміз күтуімізге қатысты. Біз шашты бүлдіреміз, көбінесе осындай құралдармен бүлдіреміз. Үтік бізде киімге емес, көбінесе шашқа қолданылады. Солай ғой. Үтігіміз бар, мына фенсіз. Қазір бірде-бір қыз меніңше фенсіз болмайды, феннің неше түрі бар үйде. Енді айтыңызшы, осының қаншалықты зияны бар шаш түсуге? Бұлардың бәрі зиян, өйткені бұл шаштың құрамын зияны кептіріп жібереді. Кепкен шаш тез сынады. Кепкен шаш, тез сынады, жылтырлығын жоғалтады. Оның сырттан келген зиянды күн суықтарда қорғанамайды. Түсінікті. Енді мынау үтік қыздардың барлығына жақсы таныс, солай ғой, иә? Үтік бізде шашы бұйра қыздар бар. Олар шашым тік болса дейді. Шашы тік қыздар бар, олар керісінше бұйралайды. Бізде қанағат жоқ қыздарда. Енді осы үтікті қолданар кезде бір бар сондай себетін, иә? Соны сеуіп, содан кейін үтікті пайдаланса, ой, керемет, шашың бұзылмайды дейді. Жуғанда да дұрыстап жуымыз керек. Әр шаштың құрамына өзіне керекті шампуньнің, бальзамын, маскаларын сол шашқа өзіне лайықтысын таңдап жуу керек. Содан барып, сәл кептіріп, термозащитный средстволар көп қазір, жақсы компаниялардан. Соларды жағып, сосын кептірсе, ол шашты қорғап, сыртынан оболочка жауып, мына қатты кеуіп кетуден қорғайды шашты. Негізі мен осы жерде бір байқап тұрмын. Енді сіз өз шашыңызды өзіңіз күтесіз. Шашыңызды әдемі қылып бояпсыз. Бізде қазір енді қыздардың бәрі әдемі болғысы келеді. Шашын бір күні сарыға бояйды, 2-3 күннен кейін жалығып кетеді, қараға бояйды, арада бір апта өтеді, қызылға бояғысы келеді. Соның бәрі қалай әсер етеді, мысалы? Әдемі болғысы бәрінің құқысы бар, әдемі болуға. Бірақ шілейді шашқа оншалықты зиян қылып, біресе қараға, біресе сарыға істеуге болмайды. Енді өзіне жарасымды цветті таңдап, өзін ашатын цветтерді бояп, сол қалыпты көбінесе ұстаса. Енді мысалы мен өзім жеке тәжірибемнен айтайын, мен шашым бар кезде, шашым ұзын кезде, солай әңгіме айтатын болдым. Мен барған кезде менің қара шашымнан сары шаш шығаруда, мысалы маған мамандар сенің шашың құртылады, тиіспе деп айтқан жоқ. Оларға керек ақша бұл. Мен келдім. Ол дұрыс емес. Ол профессионалдық маман емес сонда. Әрбір клиентті, мысалы үшін, өзің сияқты қылып қабылдауың керек. Оның шашын, оған не жарасады, совет бересіз. Мысалы, мен күйдір, маған милированиені көп істейді. Күтпейді өз шаштарын. Күйдіреді біріншіден. Мода қуам дейді, телевизорден көреміз, концерттен көреміз. О, мына шаш керемет екен, мен барам да істей қалам дейді. Әртүрлі қоспалары бар. Мысалы, жарнамалайды бізде. Әртүрлі шампуньдары бар, сабын су дейміз, бальзам бар, одан кейін маскалар бар. Соның енді біз қай компанияға сенуіміз керек? Ол компаниялар өте көп. Бірінен асады, бірінің бағасы. Бірақ оны сатып алған кезде де базардан алуға болмайды. Өйткені ояқта көбінесе... Базардан алуға болмайды. Арзан болса да. Қымбат болса да. Олар өйткені жасанды болуы мүмкін. Ішінде әртүрлі қоспалар болуы мүмкін, зиянды. Ал енді мықты деген компаниялардың өнімдері қымбат болады. Қымбат болса да құрамына қарай, жаңағы өзінің шөптік, емдік қасиеттері болса, ол сол қалаған негізге жетіп, әрі десе емдік қасиеттері болады да, онша күйдірмейді. Мысалы, менің әкем өмірі жұмыртқамен жуатпасын. Мен ес білгелі үйде жұмыртқа болмай қалса үлкен катастрофа. Жексенбі күні. Сол сияқты, мысалы, менің бір апайым бар, ол өмір бойы шашын кірсабынмен жуған. Қазір оның жасы 60-тан асып кеткен болу керек, бірақ шашы мықты. Кәдімгідей қара шашы қою.
Бірақ енді мен жақсы білем, шашымды жуған кезде кір сабынмен шаш ашылмайды. Ол кір сабынын әжелеріміз айранмен жуған, жұмыртқа қосып маскалар істеп жатады. Олар енді табиғи химиялық нелер қоспалары жоқ. Ол жастайынан сол айранмен, сол жұмыртқамен, сол жаңа сіз айтқан кір сабынмен жуып келген шаш соған өз қалыптасып алады да, оған зиянды химиялар жоқ болғаннан кейін ол табиғи өзінің несін ұстап тұрады. Демек сіз кеңес бересіз, иә? Кір сабынмен жууға болады. Егер шаш үйренсе, бас үйренсе, онда жұмыртқамен де жууға болады, табиғи өнімдермен. Табиғи, егер шаш өзі табиғи сау шаш болса, болады. Мына жерде бізде пияз тұр. Мен пияздан маска жасағам. Жасадым, әдемі, енді пайдасы болғанда шығар, мен ұзақ уақыт жүрген жоқпын ұзын шашпен. Бірақ менің айтқым келгені, пияздың маскасынан кейін шашыңды жуасың, кептіресің, одан кейін шашыңа сәл су тиіп кетсе, пияздың иісі шығып тұрады. Иіс шығады. Әр шаштың түбінде өзінің пияз болады. Луковица дейді ғой. Луковица. Соның құрамындағы керекті заттар бар. Шаш мысалы түбірінде витаминдер, жаңағы күштілігін жойып түсіп жатқан кезде пияздың суын қолдан жағуға болады. Лимон, қияр. Лимон, қияр бәрін маскаға қосып, бетті, денені күткендей шашты да күтуге болады. Қазір енді бізде студиямызда жас қыздар отыр. Сіз қандай кеңес бересіз маман ретінде? Шашты күннің астында жайып қойып, күн көп жүрмеу керек. Көп жүрмеу керек. Сосын күн суықтарда, борандарда мен көбінесе байқаймын, жас қыздар шашын жайып жүреді. Оның бәрі әсерін етті. Сонымен жақсы кеңес, күн суықта бас киім киеміз, тек шашқа емес басқа да пайдалы. Содан кейін жазда күннің астында жүрмейміз. Көп жүрмейміз. Көбінесе мына шашты жалбыратып, енді әжелерімізде өріп жүрген қазір енді модада болып отыр. Әрдайым шашты мүмкін болса өріп жүрген, жинап жүрген, е? Жинап. Жалбыратып жайып емес. Анда-санда болады, бірақ көп емес, е? Енді осы шашқа қатысты тағы бір мәселе, әйелдердің арасында қазір сондай байқалып жүр. Жақсы шашты жақсы күтеміз деп соңғы кездері зоодүкендерге барып, жылқының жалына арналған, для лошадей деп жазылып тұрған, кәдімгі жылқыларға арналған шампунь, бальзамдарды қолданатын болып жүр. Олар өте қымбат, қарапайым шампуньдарға қарағанда, бірақ адамның шашы мен аттың жалының құрылымы бір деп пайдаланатын болып жүр. Сіз соған не дейсіз? Мен мүлдем келіспеймін. Жылқының ол шаш деп есептелмейді, қыл деп айтылады. Біздің шашымыз қыл емес, нәзік өте тез әсер етеді. Көп нәрсе оны қолдануға өте ауыр болады деп ойлаймын. Олай болса қазір студиямызға бапкерімізді шақырайықшы, жылқысымен арнайы алдыртып жатырмыз, сұрайық. Осы кісі көп нәрсені білуі мүмкін. Өйткені дәл осы атқа қатысты жылқының жалын қалай тарайды, қалай күтеді, және адамның осы барлық жорамалды өте әдемі. Енді Исламбек аға, сізді әдейі шақырып тұрмыз. Өйткені бізде пікірталас туындап жатыр сондай. Бар қоғамда осы шашты күту үшін аттарға, жылқыларға арналған арнайы шампуньдарды, бальзамдарды қолданады деп. Арнайы барып дүкеннен қымбат болса да сатып алып, қазір қыздар қолданып жатыр. Адам басындағы шаштың қандай қызмет атқаратындығын анықтап алу керек. Содан кейін аттың жалының қандай қызмет атқаратындығын анықтап алуымыз керек. Адамда шаш сән үшін, біздің басты қорғау үшін. Ең бірінші басты қорғау үшін, одан кейін миды суықтан және ыстықтан қорғау үшін. Негізгі мақсаты да. Одан кейін әртүрлі жаман энергиялардан сақтау үшін. Одан кейін әдемілік үшін. Ең соңында әдемілік үшін. Ең соңында атқаратын қызметі. Ал жылқыларда? Жылқының жалының атқаратын қызметі болған құрт, құмырсқа, маса, соналардан сақтау үшін. Қандай қызмет? Өйткені келіп қонатын болса, олар келіп жалға келіп байланып қалады да, жалды, басты құрт, құмырсқалардан қорғайды. Екінші атқаратын қызметі жалы жоқ болатын болса, тер көп бөлінетін болады. Тер көп бөлінетін болса, тер ауруына ұшырайды. Осы жерде абайға жүгінуге тура келеді. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың. Бірі қан, бірі майбы бенде күртін деген жерде адам баласы өзіне пайдалы не зиянды екендігін біліп болмаса, жақсы менен жаманды айыру. Адасады дейсіз ғой. Қазір мен ар жағынан шығайыншы.
Мен мына жерден аттың жалын ұстап көргім келіп тұр. Қаншалықты мынау? Менен ұстап көрген емеспін бірінші рет. Қатты ғой. Өте қатты, е. Қатты мынау біздің шаш сияқты емес. Сіз бұны қалай күтесіз, мысалы? Жаңағы аттың жалына байланысты қолданылатын шампуньда сыртында жазылып отыр. Оның құрамындағы заттардың силикон, кондиционер сияқты көптеген заттар өте көп құрамда қосылады. Өйткені аттың жалы қатты болғаннан кейін. Оны тек қана айына бір рет қана қолдануға болады. Онан кейін оны көрмелерге шығару үшін, әдемі қылып көрсету үшін ғана. Жылтырап тұру үшін. Иә, жылтырап тұру үшін бұрқырап, әдемі болып көріну үшін. Тек қана көрмеге қатысатын кезде осылар шампуньдарды қолданады. А негізінде оны да көп қолдануға жылқының өзіне болмайды. Жылқыларға арналған сабын суларды, бальзамдарды адамның қолдануына болмайды. Солай ғой? Міндетті түрде. Исламбек мырза, рахмет. Қыздарға жақсы кеңес болды. Негізінен жылқының жалымен адамның шашында ешқандай ұқсастық жоқ. Мүмкіндігінше адам өзіне қатысты дүниелер таңдау керек. Аяққа жағатын кремді бетке жағуға болмайды. Қысқасын айтқанда. Жақсы кеңес, рахмет сізге. Сондықтан атқа қолданатынды мысыққа қолдануға болмайды, мысыққа қолданатынды адамға қолдануға болмайды. Осындай Рахмет, өте жақсы кеңес. Енді мына сіздің жылқыңыз біздің студиямызды бүлдіріп тастамай тұрғанда дұрыстап әдемілеп шығарып салайық. Керемет екен. Ал жақсы, қош сау болыңыз. Иә, рахмет көп. Әрі қарай көретіндеріңіз, қор болған қазақ оюы, ұмыт болған ұлттық дәм. Бізбен бірге болыңыздар. Жер бетіндегі әр халықтың өзіне тән өрнектері бар. Мәселен, мынау африкалықтардың ұлттық өрнегі, ал мынау қытайлардікі. Жапондықтардың ою өрнегі мынадай. Арабтар болса, осындай өрнекті қолданады. Ал біздің қазақта оюдың 200-ден астам түрі бар екен. Содан болар қазақтар ою әлемінде өмір сүреді депті бір данышпан зерттеуші. Расымен, заманда ата-бабаларымыз әр оюдың атауларына, көлеміне, пішініне, түр-түсіне ерекше мән берген. Оның қандай бұйымда, қалай қолданылу керектігінде қатаң қадағалаған. Ал қазір бастағы ою балаққа, етектегі ою кеудеге тігіле беретін болды. Кей отандық тігіншілер тылтиған көйлектерге, жабысқан шалбарларға да ою салады. Бұйымым ұлттық нақышта деп мақтану үшін. Қалғанын Қазақ оюлары компаниясының директоры Толғанай Елікбаева айтып береді бізге. Мына мәселеге қатысты оюларға қазір жабыстыра беретін болдық жан-жаққа. Жылтыратып, ұлттық нақыш деп. Егерде үйлесіп тұрса, егерде бір жоғары талғаммен жасалса, және өзінің шынымен де ішкі мағыналық дүниенің, бұйымның, заттың мағынасына сәйкес келіп тұрса, неге тұтынбасқа? Енді осы жерде тоқталайық. Мағынасы деп жатырсыз. Иә. Түсініп тұрса, сәйкес келсе дейсіз. Иә. Бізде қазір ондай түсінік жоқ ешкімде деп айтуға болады. Өйткені бізде қазір ою ма ою. Ол бір жерге жабыстырылса, ол нәрсе ұлттық нақыштағы өзіміздің кәдімгі дүние болып шығатын сияқты көрінеді. Ешкім үңілмейтін сияқты тереңіне. Бекер сөйтіп ойлайсыз. Өйткені шын мәнінде қазіргі кездегі замандағы адамдардың бәрі көз ашық, білімді, жеке тұлғалық көзқарастары бар, ізденімпаз, бірақ енді қараңызшы, менің естуім бар. талғампаз адамдар. Ол мысалы мүмкін тереңге үңілмейді деп ізденіп қарасаңыз өте көп адам біледі. Ал сіз енді маған қарағанда, немесе біздің көрерменімізге қарағанда оюлар туралы көп білесіз. Мысалы, біз енді оны ою өрнек әдемі әшекей ретінде қараймыз да, ал оның мысалы қыр-сырын түсіне бермейміз ғой көбінесе. Мысалы, кеудеге тағатын, жаңа кеудеге жабыстырылатын оюлар болады дейді, тігілетін мысалы. Я болмаса мына шалбардың балағына әдейі тігілетін оюлар болады дейме. Сондай бір бар екен ғой өзінің ережелері сондай. Енді шын мәнінде жаңа қазақ мемлекеті
ретінде қалыптаса бастағанда оның ерекшеліктері ретінде түрлі сала дами бастады. Соның бірінде жаңағы сән деген сияқты қолөнері үлкен соған байланысты кітаптар да шыға бастады. Енді өз басымның білгенімше әртүрлі көзқарас бар. Оны зерделей білетін, тікелей осымен айналысатын ғалымдар, этнографтар, кітап шығарған адамдар, еңбек етіп, ғылыми жұмыс жасаған адамдар. Дәл өзім осымен ғылыми тұрғада айналысып жүрген адам деп айта алмаймын. Мен өз басым тұтынушы ретінде бірінші бастап, өзімді тұтынушы ретінде танимын. Кішкентайымнан өз үйімнен, мысалы, ата-анамның отбасында, мысалы, Совет өкіметі кеңес заманында біздің үйде осындай сырмақ бұйымның үстінде өскенбіз. Мен әпкем Малайзиядан келген кезде маған бір жемпір әкеп берген. Сонда осы қошқар мүйізді байқадым мен. Иә, дұрыс. Малайзияның өрнектерінен. Иә. Енді мысалы біз мына қырғызды айтпай қояйық, мына тұрған өзіміздің бауырымыз. Малайзияда не қылып жүр қошқар мүйіз? Жылқы қалай дүние жүзіне таралды? Қазіргі кезде компьютерлер қалай дүние жүзіне таралды? Түркі сөздері қалай дүние жүзіне сол кезде таралды? Сол сияқты оюлар да дүние жүзіне солай таралды. Демек, біздің қошқар мүйіз барлық елде бар, иә? Дұрыс айтасыз. Күндеріңізбен келген сияқтысыз, иә? Осыны мүмкін көрсетерсіз бізге, өйткені оюлары жалпылама қошқар мүйіз емес, иә, мынау? Тек қошқар мүйіз емес, мынау өте қию, өте қиын ою ғой, мынау. Енді сіздің мына киім киісіңізді байқап тұрмын. Иә. Өте әдемі тігілген екен. Мынаның бәрі қолдан тігіледі ғой, иә? Иә. Отырып, ерінбей. Енді бұның бәрін өзім жасадым деп айта алмаймын. Бұл әрине менің тапсырысым бойынша жасалған. Мына қымбат көйлек шығар. Енді осы жерде бағасы туралы әңгіме қозғағым келмейді. Ал негізі сіз осылай үнемі осылай киініп жүресіз бе, әлде бұл киім үлгісі сіздің тек қана бір білмеймін, тойларға, отырыстарға барған кезде ме, әлде сіздің қалыпты күнделікті киім киісіңіз қандай? Екі баламның сүндет тойына арнап дайындаған киім. Әдемі. Мына шапан кімге арналып тігілген? Бұл шапанды мен өзім бір дүкеннен көріп, мысалға, міне, бұған мысалы 5-6 жыл болды. Өзім ұнаттым, қызықтым, жасаған адамны, авторын тапқым келді, таба алмадым. Және алдым, кидім, осымен Мәскеу қаласында жүрдім. Енді мынаны айтайын деп тұрғаным, мынаны осылай, мысалы, менің киіміме де, мысалы, дәл осы тұрсымда, ою салып қойсам қалай қарайсыз, мысалы? Үйлесе ме? Үйлесе жасасаңыз, үйлесетіндей қып. Әдем болады. Ой, рахмет, Толғанай апай, сізге көп-көп рахмет. Біздің ұлттық оюымызбен мақтануымызға болады, және өзіңіз айтпақшы, осы оюларды әрі қарай біз жаңағы ойлау қабілетімізді кішкене ойымызды жинақтап, кішкене әрі қарай сурет салып, оюды толықтырып, одан әрі басқаша жаңаша ою жасауымызға болады деп сіз жақсы кеңес бердіңіз. Құрт, жент, қазы, қымыз, шұбат, бауырсақ, бұлар көпке мәлім ұлттық дәмдер. Ал біздің көшпенді ата-бабаларымыздың мәзірінде қауынғұрт деген ғажап ас болған. Ас болғанда қазіргі тілмен айтсақ десерт қой. Бір ақпарат оқыдым, Токиода қайбір жылы 223 ұсақ бриллиантпен көмкерілген тәтті нан пісіріпті. Бағасы 1.065.000 көк қағаз. Тағы бір елде жеуге жарамды алтын жапырақ қосылған десерт дайындалыпты. Бағасы $25.000. Ел жұрт металл қосып, асыл тас араластырып тыраштанып жатса, біздің қазекем кәдімгі қауын мен кәдімгі ірімшікті қосып, жеңсік ас әзірлепті. Қазір бізге оны Нәзира апай шіліктеп береді. Біз бүгін Нәзира апайымызбен ерекше тағам жасайын деп тұрмыз. Ол тағам ұмытылып бара жатқан қазақтың ұлттық тағамдарының бірі, солай ғой? Солай. Бүгінгі күні біз қауыннан қауынғұрт жасаймыз. Ол үшін мына қауынды кесеміз. Бұл жерде қауын таңдауда бір ерекшелік бар ма? Қауын таңдауда бұл өте пісіп тұрған, олжып тұрған қауынды таңлауымыз керек. Содан кейін бұл қауынды енді біз... Бұл қауынның ішіндегі мынау шопағы дейді, шопақты тазалап алып. Сіз өзіңіз бұны кімнен үйрендім дедіңіз? Бұны мен енемнен үйрендім. Біз жас кезімізде енеміз осы қауынғұртты көп жасайтын тұғын. Сол кезде қасында жәрдем беріп, отын жағып,
Ол кезде қазанға істейміз ғой, газ деген жоқ. Қарап, Енем қатал болды дедіңіз, е? енем қатал болды, и пысық болды. Қолынан келмейтіні болмады. Амалыңыздың жоғынан үйренген екенсіз онда. Үйрендік қой енді керек болғасын. Ол кезде, жас кезде енді, қазір енді барлығы керек болып тұр. Қазанға салуымыз керек, е, бұның барлығын. Қазанды барлығын салмаймыз енді, мынау, былай. Сіз Мына қасықпен уылжып ала тұрған. берсеңіз болады, е? Иә, уылжып тұрған ішіндегі мынау несін бәрін саламыз мынаған. Міне, бұл жерде тураудың қажеті жоқ, қасықпен. Қасықпенен былай уылжып тұрған қауынның өзі түсе береді алған кезде. Қолыңыздың ептілігі байқалып тұр. Бұны негізі жиі пайдаланғансыздар ғой, бұл тағамды. Бұл тағамды бұрынғы заманда Сырдарияның жағасында отырған халықтар, мен өзім Шиелі ауданы Қызылорда облысы келін болып түскенмін. Сол Қауын көп жерге түскенсіз. қауын көп жерге түскен. Менің атам менен енем екеуі жылда огород егетін тұғын, сол бақша. Сол бақшада қауын қарбыз дегендер пісіп, неше түрлі қауынғақ жасайтын тұғын, осындай қауын қорт жасайтын тұғын. Енді сіз мынаны айтыңызшы, біз мына осы асханада сізден бұрын қонағымыз болған, біз қарбызды тұздағанбыз. Оша қоя беріңіз. Біз қарбызды тұздағанбыз. Енді маған қызық болып тұрғаны, бұның дәмі қандай болады? Сіз не істейін деп жатырсыз? Бұл қауын өзі тәтті. Бұл бұрынғы заманда бұл қауынды енді ол кезде қант жоқ болған, конфет деген магазинде болмаған баяғы заманда. Ол кезде жаңағы осы қауыннан қайнатып құрт жасайды. Қауынды тағы да басқа түрі бар. Қауынғақ жасайды, соны қысыменен, шайменен ішкен. Міне, ешқандай консервансыз, ешқандай қоспасыз, нағыз табиғи деликатес, былайша айтқанда, е? Таза. Енді бұл мынаны қазанға қойып, отқа қойып қайнатамыз. Бұл енді қызарғанша қайнайды. Бұған су қоспаймыз ештеңе? Су қоспаймыз, өзінің суыменен қайнап, өзі езіліп, өзі қоймалжын тартады ғой, қоңыр болып. Соған дейін қайната береміз? Оған дейін қайнатамыз, одан кейін оған жаңағы піскіп дайын болған кезде мына сүзбені қосамыз. Мына сүзбені қосамыз. Сүзбеден кейін егерде сұйықтау болса, оған қуырылып, жаңағы ұнды қыздырып, қоңырқай тартады. Сол ұнды қосып, қоймалжын қылып, содан кейін барып қою болу керек қой, ә? Қою болу керек. Айтпесе ол ағып кетеді ғой. Мен түсінген жоқпын. Сіз сонда қазір бұның барлығын қайнатып, қою болғаннан кейін сіз соны кәдімгі құрт жасайын деп тұрсыз ба? Құрт жасамаймыз. Ол құрт жасауға келмейді. Мына қасықпенен, ағаш қасықпенен, ол кезде енді мынандай қасықтар болмаған ғой, ағаш қасықпен алып шидің үстіне кептіретін болған. Енді бізді қазіргі заманда ши жоқ, мынандай заттың үстіне дайын дейсіз ғой, е? Магазинде. Осы заттың үстіне мынау дәкені төсеп, дәкені бұлай төсейміз де, дайын болған затты осының үстіне қойып, салып кептіреміз. Біздің тағамымыз міне дайын деп айтуға болады, кішкене қалды. Енді біздің қауынымыз қайнап дайын болды, мына қоңырқай тартып қоймалжын болды. Енді осы неге сүзбе қосамыз. Ең оңайы осы, меніңше, е? Иә. Оңай, әрі сіз енді мына жерде айта кетіңізші, бұны айттыңыз жаңа, қант, конфет болмағанда... Болмағанда, қысты күні азық, енді шаймен ішетін тағам ретінде қолданған ғой. Бұл негізі керемет ақпарат. Негізі біз ойлаймыз ғой. Тек қауынды тіліп алып, тек жазда ғана жейміз, болды. Мысалы, е? Ал мынаны қыста да отырып жеуге болады. Қыста да отырып жеуге болады. Сіз 10 немерем бар дедіңіз. Иә. Сіз немерелеріңізге осыны мысалы үйретіп, көрсетіп, біз бағдар бересіз бе? Бұрын әжелерің осылай істеген деп, енеңізді кішкене көтеріп кезінде өзіңізді енді кәдімгідей үйреткен екен ғой көп нәрсеге. Мен жылда осы өзіміздің қазақтың бұрынғы салтын, дәстүрлерін ұмытып кетпес үшін немерелеріме көрсетіп тұрам. Оның үстіне наурыз тойда жасаймыз. Көбінесе
бұл енді қауын құртты наурыз тойда жасай алмайсың ғой, бірақ басқа жент деген, майсөк дегендер бар. Қазақтың бұрынғы өздерінің жасап келе жатқан. Солардың бәрін жасап, немерелерімізге жегізіп, ертеңгі күні әжеміз ана дүниеге кеткенде, әжеміз тірі кезінде көрсетіп еді әжеміз деп айтып отыратын ба? Оның үстіне енді мынау салтымыз, дәстүріміз солай көргеннен кейін жалғаса береді ары қарай. Енді мынау дайын болған қоймалжынды жаңағы былай марлының үстіне қасықпен құямыз. Сонда бұл әдемі кішкентай мынандай осылай кебеді. Бұны қайда қалай кептіреміз біз Бұны мысалы? баяғыда қазақтар шиді далада сөреге жайып қойып, соның үстінде кептірген ғой. Ал қазір енді кептіретін жер көп қой. Кептіретін негізінде таза ауа кіріп тұратын жерге кептірген дұрыс. Ой, қандай керемет. Негізі еш қиындығы жоқ. Ең Ешқандай- бастысы қауынның қазір Иә. маусымы әлі аяқталған жоқ. Қауын әлі базарда бар, дүкендерде бар. Пайдалануға болады, иә, қазірдің өзінде. Иә, еш қиындығы жоқ енді бұның. Бұл мысалы шамамен неше уақытта кебеді? Бір апта, құрт сияқты ғой, Енді кәдімгі. құрт сияқты ғой, енді мынау ыстық қайнап тұрған мынау қоймалжын суығаннан кейін одан да бетер өзін-өзі жиырылып тартылады. Содан уже 2-3 күннен кейін жей беруге болады. 2-3 күннен кейін. 2 күннен кейін біздің студиямызға келіңіздер, ауыз тиетін боласыздар. Ал бұл енді біздің студиямызда қалады ғой. Содан кейін біз міндетті түрде сізге айтамыз. Қалай бұл дәмін татып. Ал енді мынаған біздің қалада тұратын асфальтта өскен азаматтар білмейді. Негізі құрттың да жасалу технологиясы осындай. Айтып қояйықшы. Кішкене танымдық ақпарат болсын. Біздің тағамымыз дайын. Мен шыдамай бара жатырмын, кішкене дәмін көре салайын. Дәмін көр. А негізі бұл 2-3 күн, иә? Иә, 2-3 күннен кейін уже қата бастайды. Қатқаннан кейін бұл кәдімгі қытырлақ құрт сияқты болады ғой. Солай ма? Қытырлақ құрт сияқты болмайды. Кәдімгі мармелад бар ғой, сол сияқты. Қоймалжың болып тұрады ма? Қоймалжың болмайды, қатып, былай тістесең, тіске жұмсақ болады. Енді қазақша мармелад. Солай ғой. Маған да мер айтпайсыз ба солай? Ал енді құрметті қыз келіншектер, дәмі керемет. Мынау келіндерге айтарым, бұның ешқандай қиыншылығы жоқ. Соны осы жерін дұрыстап айтып қойыңыз. Жалқауланбай. Иә, жалқауланбай, осы мынау қауыннан осындай балаларыңызға құрт істеп беруге болады. Әрі жаңағы біздің ұлттық тағамды жаңғыртамыз. Жаңғыртамыз, ұмытпайды. Мынау балалар жегенге де ыңғайлы жақсы, өздеріңіз жесеңіз де жақсы. Сол қауын құрт дегеніміз осындай болып жасалынады енді. Келіндер жақсылап үйреніп көрбасын. Кезінде Назира апайымыздың мықты қатал ененің қолына түскені қандай жақсы деп тұрмын мен. Құдайға шүкір. Енеміз көп нәрсені үйретіп кетті. Сол үшін қатал енеден қорықпау керек. Солай ма? Барын үйретеді. Рахмет сізге, Назира апай. Өте дәмді болды. Сонымен, мына пайдалы кеңесті мен әдейі десертке қалдырып отырмын, өйткені тігілу сондай десерт сияқты өте жеңіл, әрі пайдалы дүние шығайын деп тұр. Бұл кез келгеннің қолынан келеді. Ең әуелі айта кетейін, бір жылырақ матаны алу керек. Бұл бізде жемпір болады деп жоспарлап отырмын. Жемпір болады әрине. Мен сіздерге қазір көрсетем. Бұнда бар жоғы 75 сантиметр. Кішкентай ғана бір кеудеше сияқты жылы жемпір болады. Міне. Осыны біз аламыз. Қазір қыз-келіншектерге өте жақсы әрі ыңғайлы дедім ғой. Тігілуі жеңіл. Енді қазір біз мына екі иықтың ортасын өлшейміз. Міне шамамен алғанда осылай. Көріп тұрсыздар, е? Осы өлшеммен біз қазір жемпірдің екі иығын алуымыз керек. Бұнда біз міне дәл ортасынан осы өлшеммен белгілеп аламыз. Сол бойынша қиямызда тіге саламыз. Жеп жеңіл негізінен қарап отырыңыздар қазір. 20 сантиметрдей етсек жетеді. 20 сантиметрдей бізге жетеді. Енді оны біз аламызда кішкене 1 сантиметрдей бұлай қалыңдықта қиямыз. Мен қазір сіздерге көрінбей жатыр. Мен сіздерге қазір қиылу тәсілін көрсетем. Бұл тігілу өте жеңіл деп айтқан болатын. Әрі мына
көйлектің үстінен, кез келген көйлектің үстінен кие салуға жеңіл, ыңғайлы дүние шығу керек. Қиылуы осылай болады. Сіздерге көрсетейін, міне. Көріп тұрсыздар, е? 1 сантиметр қалыңдықта осылай қиямыз. Енді матаның бітіп екі бүктеп алып, матаның мына шеттерін әдемі етіп, дөңгелектеп қисақ болады. Бұл жерде ең бастысы өздеріңізге қалай ыңғайлы, солай істей бересіздер. Бұл жерде бір қалыптасқан ереже жоқ. Міне шеттерін әдемілеп осылай дөңгелетіп қиямыз. Егер сіздерге ыңғайлы, мен көз мөлшермен ала берем, ал егер сіздерге ыңғайсыз болса, кептірілген сабын бар, арнайы сабындар сатылады. Сол сабынмен осылай жиектерін белгілеп алып, солай қисаңыздар болады. Міне, осы жерде көрсетуіме болады. Міне, бізде қазір мынандай форма шықты. Көріп тұрсыздар, е? Міне, бұлай алуға да болады. Қалай алса да бұның ерекшелігі жоқ, ешқандай. Міне, оңай ма? Енді осыны әрі қарай ереже бойынша, бұл айттым ғой, қалың мата жемпірдің матасы, сондықтан бұл жерде кәдімгі ине жіпті аламыз, жайлап алып көктейміз. Бірақ мен неге тігін машинкасын қолданбау керек деп жатырмын, өйткені тігістер өте жаңағы әдемі көрінбейді. Оның үстіне барлық тігін машинкалары бұндай қалың матаны тікпейді. Онысы да бар. Сондықтан машинка іздеп сабылмаймыз. Әдемі етіп, мына сыртқы жағына білінбейтіндей майда-майда тігістермен осылай көмкереміз. Міне сонымен бізде мына жеңін көмкеріп тіктім, міне көріп тұрсыздар, ешқандай қиындығы жоқ. Енді дәл осылай мына жемпірдің айналасын барлығын көмкеріп шығуымыз керек қолмен, өйткені жібі шығып тұрмау керек. Мен енді сіздерге көрсетем жасаған керемет бұйымымды. Сонымен бізде осындай әдемі шықты. Мен сіздерге оны қалай киілуін көрсетейін. Ол бұлай болады. Не? Бұлай болады. Мына жағын бүйтіп көмкеріп қоюға болады. Және осы жерде мынандай белдікпен. Я бұлай елестетіп көріңіздер. Я бұлай кең күйінде киюге болады. Немесе мынандай белдікпен әдемілеп. Аксессуарды қалай қолданам десеңіздер де өз еріктеріңіз. Ең бастысы міне. Осындай әдемі жылы жемпір шықты. Қалай сіздерге? Ең бастысы өзіміздің қолымыздан жасалған және тез. Онымен қоса мен сіздерге бұған дейін тіккен жемпірімді көрсетейін. Бұл сәл ұзындау болып тігілген. Өйткені ол салқын күнге реттелген болатын. Ал мынандай жемпірді сіздер кәдімгідей офисте, немесе сабақта, немесе басқа уақытта кәдімгідей киіп жүру бір жеңіл түрі. Ал енді сыртқы киім ретінде айтар болсақ, мынау менің бұдан бұрын тіккенім. Бұл жерде енді кішкене матаны көптеу алдым. Көріп тұрсыздар. Бұның дәл солай формасы. Формасы дәл солай. Міне, сіздерге тігілу жағында көрсетейін. Міне, дәл осылай дөңгелек қиып аласыздар. Міне, екі қолдың екі иықты өлшедік қой, сол бойынша киеміз. Содан кейін бұны бұлай да киюге болады. Міне, е? Бұл бір формасы. Енді бұған белдік тағуымызға да болады. Белдік тақпас бұрын мен сіздерге бұның бір құпиясын көрсетейін. Бұны капюшон ретінде де бүйтіп қолдануға болады. Не? Бұл жерде егер біз белдік тағатын болсақ, онда белдіктің де тағу тәсілі әртүрлі. Мәселен, мына жерде белдікті тағамыз және формасын өзгерте беруге болады. Міне біз капюшонкамен кидік. Егер күн салқын болып бара жатса, кеудені былай толығырақ жабуға болады. Мына жерден әдемі етіп қыстыруға болады, көріп тұрсыздар. Міне, сонда осылай болады. Я мына капюшонды түсіріп қойсаңыздар, бұл да бір өзінше сән беріп тұрады. Я былай да қолдануға болады. Оны егер былай түсіріп қойсаңыздар, міне, жең есебінде кете береді. Әдемі ма?
Тағы да айта кетейін, бұндай эксклюзив ешкімде болмайды. Міне дәл осылай әдемі тігіп алсаңыздар болады. Кеудеше бітті, бағдарламамызда тәмам. Естеріңізде жүрсін, біз ешкімді қайта тәрбиелемейміз. Біреудің жеке өміріне араласпаймыз да. Біз шай ғана сіз ескере бермейтін ұсақ түйектерді тігендейміз. Ертең жүздескенше.